Армысыз ағайын, тікелей эфирде жаңалықтар әріптесім Жанбота Сәрсенбаева екеуміз ақпараттардың тың топтамасымен таныстыратын боламыз. Ел тұрғындарының құқықтық сауаттылығын арттыру жұмыстар жалғасуы тиіс. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев еліміздің бас прокуроры Жақып Асановты қабылдау барысында осылай деді. Ақордада өткен кездесуде бас прокурор мемлекет басшысына құқық қорғау органдарының жұмысы жөнінде мәлімдеп, 100 нақты қадам ұлт жоспарын іске асыру жолындағы тапсырмалардың орындалу барысы туралы баяндады. Елбасы осы орайда заңдылық пен құқықтық тәртіпті қамтамасыз етуді қаперге салды. Мына 5 реформа жөніндегі жүріп жатқан жағдайлардың бәрін мен бақылауға барлығының есебін тыңдаймын. Сол құқық қорғау органдарының істеп жатқан шаруаларын айтуға дайын болдым. Сот жүйесі әсіресе не болып жатыр, полиция жүйесінде не болып жатыр, басқа құқық қорғау органдарында. Әдейілеген прокуратураның комитеті бар ба, соларды қарайтын. Сол жөнінде дайын болатын болды. Жағына елбасының қабылдауында болдым. 100 нақты қадам ұлттық жоспар шеңберінде прокуратура органдары жұмыс жасап жатқан жайлы егжей-тегжейлі баяндадым. Елбасы заңдылықты күшейту, азаматтарымыздың құқықтық сауаттылығын көтеру жөнінде бірқатар нақты міндеттер қойды. Елбасыға сондай ақ бүгін елорда әкімі Әсет Исекешев те есеп берді. Шаһар басшысы президентті Астананың 9 айдағы әлеуметтік экономикалық даму нәтижесімен таныстырып, тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына қатысты қаланың дайындығын паш етті. Бұл ретте халықаралық Экспо 2017 көрмесінің аяғы алысы да әңгімеге арқау болды. Исекешев негізінен әлеуметтік маңызы бар нысандардың құрылысына басымдық берді. Осы орайда президент негізгі нысандар уақытылы тапсырылып, құрылыс сапасы жете қадағалануын қатаң ескертті. Противотуберкулезный диспансер, очень важный социальный объект, тоже будет сдан 1 декабря. До Дня независимости? Да. Станция скорой помощи, центр. Мы сейчас полностью меняем. Четвертый год, очень важно, по теплу. В этом году Экспо, аэропорт, вокзал, все будет обеспечено. Вот это? Да. Вход. ТЭЦ-2, также в этом году 5, 6, 7 котел, которые в общей мощности дадут свыше 400 гигакалорий. Обеспечивает город. Полностью обеспечен город. Экспо. Расширение ТЭЦ-2. Я когда слушал город, говорил об этом. Да. Так. В этом году завершается полностью технологическая часть. Значит, что будет в этом году? Мы завершим полностью. По моему замечанию, что будет сделано? Полный проект будет завершен, кроме благоустройства. И все сточные воды теперь будут перерабатываться и скидываться в Ишим чистые. Сточные воды очищаются. Полностью очищаются. Чистая вода поступает в Ишим. Да. Уже Талдыколь, на самом деле, 60 миллионов квадратных метров, площадь уменьшилась до 15 миллионов. Она 4 раза. Перекачка идет? Перекачка идет. Харабидек, да? Нет, Харабидек мы когда завершим, мы это остановим. 4 миллиона тонн ила вытащили уже. Ливневая канализация, тоже ваше поручение. Вот левобережная часть Экспо полностью в этом году завершаем. Вода теперь плавать не будем? Не будем. На левом берегу. По правому берегу еще нам предстоит еще несколько там проектов реализовать. Это большая работа. Это... То есть объекты к 25-летию независимости. Вот завершено полностью. И мои замечания в совещании с городом. Все реализуются. Мемлекет басшысы Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы болып сайланған Антони Гутеришті құттықтап жеделхат жолдады. Бұл жөнінде ақорданың ресми сайты хабарлайды. Жеделхатта дауыс беру нәтижесі ұйымға мүшелердің Антони Гутеришке деген сенімін айғақтайтын айтылған. Бүгінде біздің алдымызда тұрған елеулі сын қатерлерді ескерсек, бұл сенім вотумның маңыздылығы ерекше. Терроризм және экстремизмге қарсы күресу, Орталық Азия мен Ауғанстандағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету, сондай-ақ ядролық қаруды таратпау Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің 2017-2018 жылдардағы тұрақты емес мүшесі ретіндегі Қазақстанның қызметінің басты мәселелері. Бұл бағытта белсенді түрде жемісті ынтымақтастық орнатамыз деп үміттенемін, делінген жеделхатта. Бүгін Қашаған кен орнынан алынған мұнай экспортқа жіберілді. Бұл шамамен 7700 тонна қара алтын. Бұдан бөлек шетелге Қазтрансойлдың 19000 тоннаға жуық шикізаты жөнелтілді. Интергаз Центральная Азия магистральды жүйесіне 22,8 миллион текше метр газ берілді. Дегенмен теңіздегі жабдықтар мен бақылау, өлшеу және басқа да сипаттардың жұмысы сыннан өткізіліп жатыр. Ал тұрақты жұмыс режиміне шығу үшін әлі де біршама уақыт қажет, дейді мамандар.
Тәуелсіздік алғалы оңтүстік Қазақстан халқы 1 миллионға өсіп 2 миллион 800 мыңға жетті. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде облыс әкімінің орынбасары Ұласбек Сәдібеков мәлімдеді. Егемендікке қол жеткен ширек ғасыр ішінде оңтүстік өңірде 1491 балабақша, 444 жаңа мектеп пен 347 денсаулық сақтау нысаны салынған. Биыл ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай 25 білім ошағы ел игілігіне берілді. Осы жылдар аралығында 100 мыңнан астам отбасы баспаналы болды. Ал жұмыссыздық деңгейі 14%-дан 5%-ға дейін төмендеп, жұмыспен қамтылған халықтың саны 60%-ға артты. Айта кетейік, Астанада оңтүстік Қазақстан облысының күндері басталды. Осыған орай елорда тұрғындары үшін төмендетілген бағамен алдағы 2 күнде жәрмеңке өтеді. 300 тоннадан астам ауыл шаруашылық өнімі нарықтағы бағадан 15-20%-ға арзан саудаланатын болады. 2 күн бойы өтетін жәрмеңкеде жалпы сол жаңағы жоғарыда айтып өткен біздің сонымен қатар жаңағы біздің қазақтың ұлттық тағамдары, ұлттық жаңағы өнімдері осылардың барлығы сол жерден дәм татып көруге болады. Біздің әсіресе оңтүстіктің мына ерекшелігі ауылдағы табанан, сонымен қатар жаңағы біздің бауырсақ, одан кейін шұбат, қымыз, осындай тиісті тағамдарымыздан дәм татуға болады. Түркияның Анталия мен Кемер қалаларын жалғап жатқан жол бойындағы балықшылар қоймасы зымыранмен атқыланды. Жергілікті арналардың хабарлауынша адам шығыны жоқ. Полиция мен жедел жәрдем қызметі енді ғана жетті. Алдын ала болжам бойынша зымырандар шаһардағы таулы аймақтан атылған. Айта кетейік, Анталия Түркияға баратын саяхатшылар арасында өте танымал қала. Шаһардағы ахуал елде болып жатқан түрлі террорлық әрекет пен жүзеге аспай қалған әскери төңкеріс кезінде де тұрақтылық пен тыныш күйде болған еді. Гаитиде Мэтью дауылынан көз жұмғандар саны 473 адамға жетті. Тағы 70-тен астам із-түзсіз жоғалып кеткен. Бұл Біріккен Ұлттар Ұйымының гуманитарлық мәселелерді үйлестіру басқармасының ресми мәліметі. Осының алдында ғана Гаити билігі 372 тұрғынның ажал құшқан жөнінде ресми ақпарат таратқан еді. Естеріңізге сала кетейік, Гаитиге жылдамдығы сағатына 230 шақырымнан асқан. Өзімен бірге жауын шашын ала келген дауыл өткен аптада жеткен болатын. Мұхит жағасындағы көптеген ауыл табиғи апат салдарынан оқшауланып, сырт әлеммен байланыса алмай қалды. 2 миллионнан астам адам зардап шекті. Мұның соңы елді соңғы 6 жылда болмаған ең ауыр гуманитарлық дағдарысқа ұрындырды. Колумбия президенті Хуан Мануэль Сантос Колумбияның революциялық қарулы күштері көтерілісі тобымен уақытша бейбіт бітімді жыл соңына дейін ұзартты. Президент өз шешімін қарулы топпен жаңа бейбіт келісім шартқа отыруға мүмкіндік алу үшін жасағанын айтады. Естеріңізде болса, 42 айында екі тараптың басшысы келісімге қол қойып, құжат елде 52 жыл жалғасып келе жатқан қырғынды тоқтатады деген сенім болған. Алайда құжаттың негізінде өткізілген референдум барысында дауыс берушілердің басым бөлігі оған қарсы шығып, келісім жүзеге аспай қалды. Ал елде жарты ғасырдан астам жалғасып келе жатқан қақтығыстан 260 мыңнан астам адам қаза тапқан. Америка Құрама Штаттары Сауд Арабиясына әскери көмекті азайтуы мүмкін. Мұндай шешім Эр-Риядтың Йемен астанасы Санадағы жерлеуге келген қалың халықты әуеден атқылауына байланысты қабылданбақ. Мемлекеттік департамент өкілі Марк Тонердің мәлімдеуінше, Вашингтон Эр-Риядқа көмекті осы іске қатысты тексерудің қорытындысы негізінде қарастыратын болады. Осымен қатар Құрама Штаттар одақтасына Йемендегі нысандарды анықтауға көмектесіп отырмағанын жеткізді. Айта кетейік, өткен аптада хусит шиит көтерілісшілермен соғысып жатқан Сауд Арабиясының әуе күштері Санада жерлеу рәсімін бомбалап 140 адам қаза тапқан, 520 тұрғын жарақат алды. Құдай қаласаның орнына иншалла немесе ауызашардың орнына ифтар сынды кірме сөздерді қолдану орынсыз. Бүгін брифингте жаңадан құрылған дін істері және азаматтық қоғам министрі Нұрлан Ермекбаев осындай пікір білдірді. Министр қазақ тілі өте бай екенін айта келе, кей азаматтың кірме сөздерді қолдануды әдетке айналдырғанын сын тезіне алды. Сондай ол салафизмге тоқталып, оның Қазақстан үшін мүлде жат әрі теріс ағым екенін атап өтті. Және ол еліміз үшін айтарлықтай қауіп төндіретінін ескере келе, салафизм идеологиясын насихаттауға тыйым салынған. Қазақстандық қоғам радикализмге жетелейтін бұл жат ағымға теріс көзқараста. Осы себепті бүгінгі күнде еліміздегі салафизм жақтастарының саны азайып жатқандығы байқалады. Және олардың Қазақстанда ұйымдасқан құрылымдары жоқ. Сондықтан алдағы уақытта салафизм идеологиясын насихаттайтын ұйымдардың пайда болуына
әдебиеттерінің таралуына және интернет сайттарының жұмыстарына жол бермейтін боламыз. Алматы облысындағы жетім балалардың банктік есеп картасынан 2,5 миллион теңге көлемінде жәрдемақы ұрланған. Оларға жасалған қиянат бұнымен шектелмейді. Балалар мен мүгедектер үйінің күнделікті ас мәзірі белгіленген мөлшерден 3 есе төмен. Бұл аз болғандай көпшілігі өздеріне тиесілі жылжымайтын мүліктен қағылған. Бұндай өрескел заң бұзушылықтарды облыстық прокурорлар тексеріс кезінде анықтады. Дүние есігін ашар ашпастан тағдырдың сынына ұшыраған бүлдіршіндер алғашқы және аймақтық тіркеуге тұрып есепке де алынбайды екен. Бүгінгі таңда балалар үйі мен медициналық әлеуметтік мекемелерде 3110 бала тәрбиеленуде. Прокурорлар жасөспірімдердің құқығын қорғап, бақылауды күшейтудің жаңа тәсілін ұсынып отыр. Бүгінгі алқа мәжілістің қорытындысымен бірталай ұсыныс енгізіп отырмыз. Соның бірі электрондық базаны құру, оның ішінде мына жетім балалардың туралы мәліметтерді енгізіп, бір ғана маман компьютерде отырып, әр баланың уақытысына төлем ақысын алып отыр ма, оның ата-анасынан, тастаған атасынан алименттер өндірді ма, сотқа талап арыз берілді ма, ол кімнің үйінде қандай жаңағы условияда тұрып жатқаны, соның барлығы бір электрондық базада сақталып, қарап отырады, қадағалап. Тараз қаласынан тәуелсіздікке 25 жыл атты ақпараттық пойыз өңірдегі ауылдарды аралауға шықты. Топ мүшелері аймақ тұрғындармен кездесіп, егемендіктің ширек ғасырында еліміздің жеткен жетістіктер жайлы әңгімелемек. Сондай-ақ түрлі сала мамандары тұрғындарға қазіргі заңда іске асырылып жатқан бастамаларды да жіліктеп айтып береді. Пойыз құрамында білікті дәрігерлер де бар. Олар ауыл халқының денсаулығын тексеріп, аурулардың алдын алуға түрлі кеңес береді. Айта кету керек, осы топпен бірге бағаны тұрақтандыру мақсатында 90 тонна азық түлік те жөнелтілді. Айтып отырған негізгі үлкен бір бағытымыз сол халықтың ішін көзін ашу. Тәуелсіздіктің негізі қалай ұстап тұрамыз? Осы не істеуіміз керек? Әр адам бізге осы үкімет береді деп отырмау керек. Әр адам өзіне өзін қосу керек. Кім болса да, сондықтан айтып отырғаным бұл үгіт пойыздың осы міндеті өте жоғары. Қостанайда жыл соңына дейін жалпы сомасы 7 миллиард теңгені құрайтын 24 инвестициялық жоба іске қосылады. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде Қостанай облысы әкімінің орынбасары мәлімдеді. Осылайша жаңа жобалардың арқасында 400 адам екі қолға бір күрек табады. Қуатты өңір, Қуатты Қазақстан акциясы аясында Астанада солтүстік өңірдің мәдени күндері басталды. Баспасөз конференциясында облыс әкімдігі жеткен жетістіктерін тізбектеді. Ауыл шаруашылығы жалпы өнімінің көлемі 332 миллиард теңгеге өскен. Бұқараның басты мәселесі баспанаға тоқталсақ, 25 жылдың ішінде 4,5 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріліпті. Алдағы 2 жылда тағы да 21 үй салынады деп жоспарланып отыр. Бюджеттің игерілуін бағамдайтын болсақ, тәуелсіздік жылдары білім беру және денсаулық саласына бөлінген қаржы 15 есе, спортқа бағытталған ақша 63 есеге өскен. Айта кетейік, 15-16 қазанда Астана қаласы әкімдігінің жанында Қостанай облысы тауар өндірушілерінің жәрмеңкесі өтеді. Костанайская область – это один из тех регионов Казахстана, Қостанай облысы еліміздегі өндіріспен ауыл шаруашылығы дамыған өңірге жатады. Тәуелсіздік жылдары облысымыз жоғары экономикалық жетістіктерге қол жеткізді. Атап айтқанда, аграрлық және өнеркәсіп секторда, тұрғын үй құрылысы мен әлеуметтік салада. Осы бағыттан таймай, әрі қарай өркендеп даму басты мақсатымыз. Спорттағы мүмкіндігі шектеулі жандардың жағдайы күн сайын жақсарып келеді. Елімізде арнайы мақсаттағы спорттық нысандардың саны артып, ұйымдастырылатын жарыстар көбеюде. Мәселен, бүгін Астанадағы мүгедектер 4 спорт түрі бойынша өзара мықтыны анықтады. Әсіресе паралимпиадалық бағдарламаға кірмейтін, оның ішінде 9 құмалақ сияқты ұлттық спортқа қызығушылар саны артып келеді екен. Жалпы елордамызда қазір 17 мыңнан астам мүмкіндігі шектеулі жан болса, оның 80% спортпен шұғылдануға қабілетті. Енді мамандар осындай жарыстар арқылы барлығын спортқа шақырып, бұқаралық сипатын арттырмақ. Мендегі мол ақпараттың әзірге 15 минутқа сиғаны осы, өзгесінің келесі шығарылымдарда немесе ресми сайтымыздан біле жатарсыздар. Келесі кездескенше.